Ақмола облысының этика жөніндегі кеңесі Целиноград ауданының 4 бірдей мемлекеттік қызметкерін тәртіптік жауапқа тарту ұсынып отыр. Олардың арасында мемлекеттік сатып алу ережесін бұзып, астаналық фирмаға аудан мектептеріне сұйық отынды тендерсіз тікелей жеткізіп отыруға мүмкіндік берген Целиноград аудандық білім бөлімінің жетекшісі мен оның қол астындағы екі қызметкері бар. Ал аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің жетекшісі өзінің құзыретін асыра пайдаланып, бірқатар тұрғынға кезектен тыс негізсіз пәтер алып беруге көмектескен. Дисциплинарным дело в отношении. Аталған мемлекеттік қызметкерлерге қатысты тиісті жазасын беруді ұсынып отырмыз. Ауданның әкіміне екі бөлімнің де жетекшілерін өз қызметтеріне толық сай емес деп жауапкершілікке тарту ұсынылды. Себебі екеуінің де заңбұзушылықтары тек бір ғана дерекпен шектелмейді.